Биыл 23 жоба іске асырылатын болады. Ондағы 22 жоба өтпелі, оның ішіндегі 10 жоба халықаралық қаржы институттардың займдары есебімен іске асырылады. Жыл қорытындысы бойынша 528 шақырым жолды ашу жоспарланған. Атап айтқанда, ол орталық шығыс жобасы бойынша Астана Шідерті учаскісі 233 шақырым, орталық оңтүстік ол Теміртау Қарағанды 45 шақырым, Орал Тасқалы, Бейнеу Ақжігіт және басқа да учаскіктер. Сонымен қатар елбасының жолдауында берілген тапсырма бойынша жергілікті жердегі автокөлік жолдарын жөндеу мен реконструкциялау жұмыстарын қаржыландыру ұлғайту көзделіп отыр. Сондай-ақ дүниежүзілік экономикалық форумның жаһандық бәсекеге қабілеттік индексі жол сапасы көрсеткішін жақсарту мақсатында әкімдіктермен бірлесе отырып, аймақтық автомобиль жолдарын техникалық жағдайын талаптарға сай ету үшін бірқатар шаралар әзірленді.